бүгінгі прямо тема менің жеке өмірімнің темаларын қазір қозғап кететін сияқтымыз. Мен веб-дизайнға, фрилансқа қалай келдім? Неге бұл жолды таңдадым? Фриланстық жол негізі оңай жол емес. Өйткені постоянно контент салу керексің, постоянно видеолар түсіріп тұру керексің, неден қалып қоймау керек. Короче, қатардан қалып қоймау керексің. Именно осы фрилансерлік салада жүрген адамдар өте көп, өте. Мен мысалы архитектор ретінде веб-дизайнға архитектордан веб-дизайнға көшкен кезде біраз қиындықтар туындады. 10 жыл, 8 жыл архитектор болып жұмыс жасадым. Сол саладан былай секіріп кеткен өте қиын болды. Өйткені мен веб-дизайнда жүргеніме уже 2,5-3 жыл болғанда да уже бұрынғы клиенттерім звондайтын. Айгерім, бізге проекті керек деп. Сол проекті, мысалы, сарафанный радиомен келе береді. Тоже карантинда мен тұрмысқа шықтым. Карантинда тұрмысқа шыққаннан кейін менде біраз қиындықтар болды. Үйде отырып қалдық, фрилансерлерге шығарды, үйде отырып жұмыс жасадым. Компьютерда үйде отырып жұмыс жасайсың, даже жұмыстан үйге дейін компьютер әкеліп берді. Бірақ проблема, сол кезде ойладым, так, Инстаграм арқылы клиент табуым керек деп. Бұл, білесіздер ма, жай тұрмысқа шықтым, жай отыра беруіме болатын еді. Вот, күйеуім мені асырасын деп. Мен олай отырғым келген жоқ, өйткені менің қарыздарым болды, кредиттерім болды 3 миллионға дейін. Ол кезде негізі 3 миллион емес, ол кезде бір 500 мыңдық па кредитім болған шығар. Кейін тұрмысқа шыққаннан кейін көп стресстан, көп неден ары қарай уже 3 миллионға кетіп қалды бұл. Соны жұмыс жасадым, онымен мысалы қазір результаты таңғаласыздар. Вообще кредит жоқ, рассрочка жоқ, ешкімге қарыз емеспін. Это вообще еще жинаған ақшаң бар. Это чувство, это вообще басқаша. Қарсыз өмір сүрген, это не знаю, это круто вообще. Мысалы сол қарыздан құтылу үшін келдім. Архитектор ба, фрилансер ба жұмыс жасадым. Бірақ мен уже балаға аяғым ауыр болғаннан кейін, мен баланы босандым, 1 айдан кейін түсіндім. Архитекторлық жұмысты мен баламен қатар алып жүре алмаймын. Өйткені архитекторлық жұмыстың ақшасы өте көп, проектларға өте жақсы ақша төлейді. Бірақ менің көп уақытымды алады. Бізде көп архитекторлар почти офиста қонады. Көп уақытымды алады, көп нервыңды алады, клиентпен жұмыс істеу, оның қалауын түсініп, соны қағазға түсіру, оны строительство, жаңағы стройка уақытында соны соңына дейін жеткізу, ол өте көп жұмыс, өте нервный жұмыс. Сондықтан мен архитектордан ойладым, так, фрилансер қылып алып жүрмін, бірақ көп уақытымды алады екен, маған аз уақытымды алатын жұмыс керек. Сол кезде мен ойладым, может мен SMM сияқты болам, біреудің бизнесін продвигать етемін. Солай, пока Инстаграмда архитекторлыкты продвигать етіп жүрдім, сол кезде маған кездескен бір Қуаныш Шоңбай сол кезде СБС школасын ашып жатты, Шоңбай бизнес скул деген. Сол кезде ішінде SMM, SMM, веб-дизайнер, сол фрилансқа қатысты мамандықтар көп болды. Қазір ұмытып тұрмын, маркетинг болды, ғой деймін қателеспесем. Бір 4-5 сондай группаға бөлді бізді. Сол кезде мен SMM жалпы бәрін оқыдым да, SMM-ді жасауға болады екен баламен деп ойладым. Бірақ веб-дизайнның сабағын бонус ретінде ашқан кезде мен түсіндім, что веб-дизайнға кететінімді. Өйткені дизайн жасау біріншіден маған жақын, екіншіден клиентпен SMM-де мысалы видео түсіру керек, таңертеңнен кешке дейін историясын салу керек, ал сайтта ондай емес. Қалаған срокты өзім қоямын, қалаған уақытта бітіріп беремін. Сондықтан мен сайтты таңдадым. Сосын дизайн жақын, компьютермен жұмыс жасай аламын, шаршамаймын, дизайндық көзқарас бар, күніне 1-3-4 сағат жұмыс істеуге болады. Әрине басында так не получится, көп уақытыңды алады. Так, все нормально, осыны таңдаймын деп солай ауысып кеткен болатынмын. Бірақ ең басында мен қарыздан құтылу үшін жұмыс жасап жүрдім. Одан кейін екінші уже 5-6 ай жұмыс жасадым, қарыздарымды төлеп бастадым. Уже екінші проблема отбасылық отношения. Екінші проблема ата-енеммен отношениямды көңілім қонбайды, ұрыс айқай-шу, түсініспеушілік, келін бүйту керек, келіннің орны жоқ деген әңгіме уже. Менің сөзімнің салмағы жоқ, менің не қалайтынын сұрамайды да, не только ата-енем, мысалы күйеуімде. Так, енеме мысалы звондап бүйтіп айтады, Айгерімді 1 айға істерге апарып тастаймын, а мен білмеймін оны. Сосын мен 27-ге келіп
тұрмысқа шыққан адаммын жасым. Сосын мен енем мәз, Мержан сен бір айға әкеліп тастайын деп айтты. Тұрмысқа шыққаннан кейін бәрі бір ай бойы типа ата енесімен тұрады екен. Күйеуім типа жұмысын тастағысы келмейді, отпускасын алғысы келмейді, представляешь? Мен тастап кетеді екен ше. Сосын мен айттым, мен не саған затпын ба? Мен типа айтпайсың еще маған апарт саласың. Сонда мен саған затпын ба? Мен сонда қалауымға неге маған бір сөз айтпайсың? Әйгерім сен бір ай барып кеш, бізде тұрмысқа шыққаннан кейін келіндер өйстіп бір ай барып ата енесіне қызмет жасайды, сөйтіп бір ай барып келесің ба деп айтсаң мен жоқ демеймін ғой, неге сен үйтесің деп мен солай ренжідім. Сол кезде түсіндім, менің сөзімнің салмағы жоқ, менің орным жоқ, мен жай біреу екенімді түсіндім. Содан кейін мен уже психолог іздей бастадым. Мен ойладым баста, так, күйеуіммен отношениямды дұрыстауым керек. Оказывается, это не так. Ең бірінші мен ата енеммен отношениямды, көзқарасымды дұрыстадым. Психологқа бардым, энергопрактикқа бардым. Психологқа аптасына 30 000 теңге жұмсаймын 2 сеансқа. Энергопрактикқа қателеспесем аптасына 15 000 жұмсадым. Ол кезде 3 сеанс алатын тұғым аптасына. Соның бәрін пайдаланып, мен бірінші ата енеммен отношениямды дұрыстадым, екінші күйеуіммен отношениямды дұрыстадым, одан кейін балаларыммен отношениямды дұрыстадым, және өзіме осы енді келіп жатырмын. 1 жыл болды өзімнің қалауымды, өзімнің жүрегімді тыңдап, өзіммен айналысып жатқаныма. Бірақ оған өкінбеймін, өзіме соңғы орынды бергеніме. Тағы мысалы бұл жерде проблема мысалы ата енемнің осыған дейінгі көрген қиындықтарынан болу. Мысалы менің алдымда келінмен отношениялар дұрыс болмады, сондықтан Әйгерімді дұрыстау керек, тәрбиелеу керек деп қорықты мысалы. Оны да кейін психологпен жұмыс жасаған соң барып түсіндім. Ол жаңағыдай енем жаман, ата енем жаман емес, ата енем менің керемет адамдар. Прямо күшті адамдар. Просто сол кезде ол кісілерді түсіне алмағаннан кейін психологтың көмегіне жүгіндім. Психологтың энергопрактиктің көмегінен кейін барып, деп түсініп, мен уже ол кісілерді қазір өзімнің ата-анамдай жақсы көремін. Өзім ата-анамдай жақсы көремін, өзімнің ата-анама қалай жаным ашиды, ол кісілерге де солай жаным ашиды. Сосын мысалы келесі мәселе күйеуіме тәуелді болмай, потому что күйеуімнің өмірінде алған тәжірибесі кәдімгідей әйел ақшаны құртады, әйел ақшаны жұмсап тастайды, ол ақшаны жинай алмайды, әйел оны дұрыс жарата алмайды деген нәрселер болған. Соның арқасында мен қазір өзім ақшам тауып жүрмін. Ол мысалы былай да, мен кассаға продукт алуға барсам, кассаға барам, мен продукт алуға барам, Мержан ақша салып жібер десем, ол салмайды. Мен кассаға барып, мысалы, Мержан кассада тұрым 10 000 теңге болды, 2 000 теңге болды, 300 теңге болды деп айту керекпін. Сол кезде ғана береді ақшаны, перевод жасап жібереді. Еще мен ол чекті үйге барып сақтап қоям, айдың соңында сол чектарды тексереді. Сондай. Ал қазір 4 жыл, 5 жыл екеуміз бір-бірімізді жақын түсініп, бір-бірімізбен жұмыс жасағаннан кейін, қазір мен мысалы Макеңнің карточкасын қалағанды жұмсаймын, жадай Макең спокойно так не аласын ал дейді, болды, короче, вообще проблема жоқ. Сондықтан күйеуіме тәуелді болмас үшін бастаған себебім веб-дизайнды бастағандағы. Бірақ мен ойлаймын, күйеуің ақша берсе де, бүкіл қалағаныңды жасаса да, өмір бойы сен обеспечивать етсе де, әйелдің айналысатын ісі болу керек, хобби болу керек, бизнесі болу керек. Ертең балаң үйленіп атқан кезде, сен оқу бітіріп атқан кезде, сен оған пример болып қақиып тұру керексің. Мен бизнес, мен мамамын, сен мамаң болған соң, мама болған соң мен жақсы көру керексің емес. Мен кәдімгі личностьпін, қалыптасқан, кәдімгі иығымды көтеріп, басымды көтеріп, баламның алдында мен жеке дамыған личность, менің қалауым бар екен. Мен өз өмірімді жақсы сүре аламын, мен өзім жақсы көремін деген нәрсені көрсету үшін, мен әйелдердің өзінің айналысатын табыстары, табатын ақшалары өзінің қалтасында сондай нәрселер болу керек деп ойлаймын. Өзіңнің бағаң болады сол кезде. Өзің айналысатын ісің болсаң, кез келген алдында сен домохозяйка Әйгерім емес, сен ісі бар, өзінің қалауы бар Әйгерім боласың. Мен сосын өз-өзімді қамтамасыз ететін әйелмін осыдан кейін. Мысалы, күйеуімне мысалы 2 000 теңге бер, 5 000 теңге бер, 10 000 теңге бер демеймін мен.
мен қалаған кофемді алып іше аламын, қалаған киімімді ала аламын. Балаларым ойыншық сұраса, ақша жоқ, әкең алдыртпайды демеймін. Мен өзімде ақшам бар, мысалы, спокойно алып бере аламын. Әкеңнен сұрай қойбай, әкең ақша береді ме екен демеймін. Өзім ақшам бар. Ол балалардың алдында сенің авторитетіңді де көтереді. Ішкі менмендігің, ішкі қалауың, әйгерім, менің ақшам бар деген нәрсеге прямо өзің мақтанып жүретін боласың. Балаларыма үлгі болғым келеді, жаңағы айтып кеткенде, өзіңнің ісің болса жайнап, жадырап, күшті болып жүресің ғой. Адамдармен кездескен сайын сен дамисың, адамдармен сөйлескен сайын сен дамисың, олардан сабақ аласың. Мысалы, ортаң болады, далаға боянып шығатын, сөйлесетін себеп болады, әдем болып киініп шығатын. Мысалы, біреумен кездессең, кафеге шыққанда басқаша киінесің, тойға барсаң басқаша киінесің, мастер-класс өткізуге барсаң басқаша киінесің. Оның бәрі деген адамға күшті өмір сыйлайды ғой, әдемілікті сыйлайды, әртүрлі күндерді сыйлайды, әртүрлі сезімді саған сыйлайды. Сондықтан веб-дизайнға осы себептер үшін келдім. Ал осы себептер үшін келдім, бірақ алғаным өте колоссальный көп нәрсе. Мен мысалы энергопрактикпен жұмыс жасадым, осы веб-дизайнға келген ақшаның арқасында қандай керемет бір ертегіде чувстволарды сезінесің, қандай керемет сен қалаған өміріңді сүріп жатқаныңды сезінесің. Ата-енең, күйеуіңмен, балаларыңмен отношениеңнің жақсарғанын көріп, қалай сен күшті рахат аласың содан. Сондықтан міндетті түрде өздеріңіздің істеріңіз болсын, дамыңыздар. Жаңағыдай өмірімді жақсарту үшін мен қандай өмір сүргім келеді, өмірімді жақсарту үшін қандай іс-әрекеттер жасай аламын деп ойлаңыздар. Обязательно міндетті түрде так бүгін жарып шығып кетпейсіз, сіз ол жай шагтардан басталады. Сондықтан кішкентай шагтарды көріп, кішкентай жетістіктерді көріп, осылай өмір сүрген керемет деп ойлаймын. Қыздар, бәрілеріңізге сәттілік. Егер осы түсіріп жатқан видеоларым сіздерге қызық болса, мен сіздерді келесі видеода күтемін. Парақшама тіркеліңіздер. Менің инстаграмдарым бар, менің пинтерестіма, менің ютуб каналдарыма тіркеліңіздер. Сұрақтарыңыз болса, пожалуйста, сіздерге мотивация беріп жол көрсетуге дайын.